Бәріңе достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен Айшу. Достар, бүгінгі видео қош келдіңдер. Короче, достар, бүгін деген, короче, күшті видео болайын деп тұр. До конца өткізбей қараңдар. Себебі деген қазір деген Дейлин шынайы реакциясын көретін боламыз. Біз деген, в общем, 1 апрель өтіп кетті да, 1 апрельге мен бірақ Дейлинді алдамадым. И бүгін мен Дейлинді алдағым келіп тұр. Оған типа новыйдан үй сатып алып беремін қаладан, и және новыйдан машина алып беремін. Себебі оның гелигі бұзылып жүр, и сондықтан мен оған новыйдан машина әперемін деймін да, бірақ соңында пранк екенін айтатын боламын. Сол кезде Дейлин реакциясын көретін боламыз, достар. Сендер видео басталмастан бұрын лайктарыңызды басып, арнамызға тіркеліңдер, достар. Және мен ВКонтактеме друзья тастап кетіңдер, 1000-2000 друзья жинап тастау керек. ВКонтактеға Айшуақ Сейтқап бар десеңдер шығатын болады. Міне қазір экрандарыңда шықты сендерде мен ВК страница, так что кіріп друзья тастаңдар және инста мен екінші арнама тіркеліңдер. В общем, Дейлин үйде болу керек бүгін, достар. Бүгін бізде Дейлин походу өзінің бөлмесінде, достар, да, көріп көрейін барып, өзінің бөлмесінде шығар мынау. Так, оп, отыр ғой. Ей, Ершат. Ершат. Ау. Сен ана гелигің жөнделді ме? Әлі жөнделмей жатыр ма әлі? Білмеймін, СТО-да жатыр ғой. Әлі жатыр ма СТО-да? Жөндеу қиын болып жатыр ма? А. Жөндейтін А. Ештеңе. Ештеңе білмеймін ал оны, СТОшниктен сұрау керек. Жарайды онда. Короче, Ершат, бір тірі бар еді, қалада жүрші. Как қолым бос емес, серьезно. Қашан босайсың? Білмеймін, примерно 15 минуттан жоқ. 15 минут па? Не істеп отырсың өзі? Ой, превью ғой, тасташы. Кейін істеп тастайсың превью, оп-оңай нәрсе. Жүрші қалаға, срочно барып келеміз. Айтсай не нәрсе? Керек қалаға барғанда көресің өзің, жүрші. Қалаға не үшін барамын? Тірліктер бар, тірліктер. Не тірлік? Бірінші айтшы, сосын бір барамын. Нәрсе алу керек, жүрші. Не алу керек? Бір нәрсе, крупный нәрсе алу керек. Крупный өте қымбатқа. Жүрші сен. Қандай крупный? Ей, жүрші сен, сөйлей бермей. Не деп барамын сен, қаяққа екенін айтпасаң? Қасымда жүресің, не? Бош сөз, Ай, жүрші. жоқ, не жасап тұрсың, айта салшы. Ешнәрсе жасап тұрған жоқпын. Қаладан алып бір зат алу керек. Өте Айт, қымбат айт. зат. Так что менімен бірге жүрші деп жатырмын. Мен лақтырып Қымбат? кет. Иә. Ақша жоқ менде. Менде бар зат, ол жүрші. Бош. Ой, қоймайсың. Ей, бош десе, жүрші, шықшы десе. Біреуім істеп бересің онда. Бопты. По-любому Немен өзіңіз. барамыз? Таксимен менікі де қасқа бұзылып жатыр екен ғой, өткенде пранкта бұзып тастадың ғой сен. Ой, тупой. Не, ничего, вип такси шақырып беремін, вип. Шақыршы енді, мен бірінші біреуін бітіріп қояйын, ол такси келем дегенше. Эконом класс. Бопты, давай-ка қалаға барайықшы, достар. Короче, достар, мына превьюні істейсің, қазір такси шақырып қалаға барамыз, достар. Екеуміздің де машинамыз бұзылып жатыр, өткенде Дейлиннің бір моторы кетіп қалды, менікі болса Дейлин пранк түсіремін деп жарып тастаған. В общем, мен такси шақырамын, и одан кейін қалаға барғанда ма видеоны қосатын шығармын, достар. Қазір жол бойы түсірмей ақ, қалаға барғанда запись қосамын. В общем, Ершат, келдік. Қалаға таксимен. Ал Ал, бұнда не зат аласың ал енді? Жүз бір бәле табу керек еді. Ана жақта байде. Машина арендовать ететін жер бар ғой да. Жүрші, не қылып тұрсың? Мазгасың ба? Бір бәле табу керек еді деген несі? Не затқа шақырдың, не затқа кел? Жоқ, енді машина арендовать ететін жер табу керек. Сол жақта машинаға отыруға бара алмаймыз, жаяу қаланы жүгіріп жүрмейтін шығармыз. Машина не қыласың? Такси маршрутка. Ойбай, такси маршруткамен жүресің ба? Ана лимузин тұр, ана менің лимузинім ғой. Кеттік. Бопты, короче, маған деген кәше осы жақын жерде, по идее, жаяу жүрсек те жетеміз негізі. Бір тема бар еді, жүрші. Жаяу барсақ та жетеміз негізі ше. Все, достар. Короче, Дейлин естіп тұрған жоқ та. Короче, достар, мен оған бірінші болып машина әперемін, достар. Мен неха деген машина дайындап қойдым. Қазір, короче, видеода көресіңдер қандай машина екенін. Сол машинаны бірінші көрсетемін да, Дейлинға подарок қылып сол машинамен этаж үйге, квартираға баратын боламыз, достар. И квартира на домда, достар. Кеттік. Бірақ оны білмейді мынау Ершат. Короче, машина бар ғой. Ойбай. Машина деп қойдым, достар. Дейлине, міне. Осы жер сен. Так, сен де жүре бер ішке. Ішке кір. Все. Батыр ғой міне. Кірсе, қаяққа кетіп қалды анау? Все, ана жақтан кір, тұр ғой. Тұр ғой міне. Красава. Красава. Арендаға ма? Қалаға не үшін келдік, соны айтсай. Бұл арендаға емес. Бопты, артта бастықтар отырады, Кілті айда. бар екен ғой, кілті. Ме, Айда тартсын бұл. айтшы, тартсын айтшы, түрін айтшы, түрін. Шофер, давай, айда. Салонын айтшы, в смысле шофер? Ха, өзің Достар, шофер қылып ғой. Артта басшылар отырады, сен айдап отырсың, шоферсың ғой, значит. Нормально ма Кафе арендаға сияқты. алған машина? Кафе Арендаға сияқты, Майбах айдашы аласың. тез. Кафеге айда, кафеге. Не кафеде, не бар кафеде? Не жақта бар еді ғой жақын А, жерде кафе. тоқта. Ресторанға айдашы. Қайдағы ресторан, кетші, мына жақтан кір да, хот-дог бар, бір алып салшы заправкадан. Кете, заправкадан жемеймін. Ой, қатаяды да өзінше вообще бұл да. Ютуберлер зажрался да. А? Кетші. Ебан, тартсы мощный ғой ана, не? Артта бастап отырады. Ой, кетші. Мына тартсы Давай, мощный давай, ғой шофер, машина, не? айда. Базар Иә, жоқ, басып басып келе тұр Өзімізге сен. осындай болса ғой. Сол ғой, геликте, геликте Роллс Ройста быт шығып жатыр. Осындай Аламын болса, мен осындай, кәнекей. болды. Аласың ба? Қашан? Қанша тұрады мынау? Арендаға Бір- неше төледің? Арендаға ма? Бір күнге 160 мың. Малсың ба? Не? Малсың ба? 160 мыңға бір күнге. Тупой. Е, автобуспен барып қайтатын зат қой. Мерседеспен жүрсін дедім ба сен? А, өстіп күйдіресің, жүрмей ақ қойыңшы соны. 160 мың өзіме бермейсің. Так, ресторан қаяқта бар еді? Е, ладно, қой, ресторан емес. Бір тағы бір екінші темаға барайық. Главный тема бұл емес қой. Е, Ой, ой, айтпақшы, ой, бұл ой. жақтағы сен менің тым жақсы үйімді быт қылып беріп едің ғой. Квартира жалдашы. Бүгін қалада қонамын мен. Қалада қонасың ба? Болды, квартира бар ғой. Берші, өзім айдайыншы, мен де бір айдап көрейінші. Е, күтші, айдайсың кейін саған қалады ғой. Так, Давай, онда секіріп кетемін мен. секіріп кетемін де, шындық, қазір тоқтаймын сол кезде айдайсың. В общем, осы бір жерлерде жақсы бір квартира, а, тұрған. Осы жерлерде жақсы квартира есіңде ма баяғыда? Ұнап қалып еді саған осы жердегі квартира ше, парковкасы бар как раз. 24 сағатқа алып, соңғы 5 минут 5 минутта, қалғанда иә, иә. бассейнға түсуге. Бассейн, иә, сол ғой, дәл сол, дәл өзі. Жабайы. Всё, достар. Короче, Қазір достар, қара, міне. жоқ, Давай, давай, не, бара бер, қазір кірем. бош. Короче, достар, қараңдар. Мына Мерседес Дейлинға сатып алдым мен. Бірақ пранк, конечно, достар, Дейлинге беремін деп алдым, бірақ бермеймін. И мына жерден квартира ғой, короче. Чё там, кеттік ал. Жоқ, кеттік болғанда. Ал, Не? Мен Жалдамай біріншісім десең. жалдамай тұр. О, тупой. Кеттік, квартираның бар ғой. Квартира ең соңғы этажда ғой, білесің ба? Квартира ең соңғы этажда ғой. Салқын ғой мынау, тупой сулар сынаған. Көтереміз дегенше. Қатып өлеміз ғой. Ойға көтерілем дегенше шалып аламыз. Всё, достар, не, а, тұрғыда, міне ең соңғы этаж. Кетше, не жас қуасың, е? Достар, қараңдар, не деген биіктік. Ойбай, бас айналып кетеді. В общем, Ершат, біздің квартира мынау ғой. Жатам, соңғы Міне, так, келдім ғой. опа, опа, міне осы ғой квартира. Мен жаңбыр жауып кетті енді. Кірсей? Олей. Кірші, е, ойнай ке. Төрлет квартираңа. Тупой. Не? Жаңбыр жауып найзағай болады. Түн болып кетті ма не уже? Е, біз ноутбук не компьютер әкелмедік қой, видеоны қалай шығарамыз ертең? Запасқа видеомыз бар ғой, не болды сонша? Ой, давай онда қайттым үйге. Қой, давай онда емес, Ершат, бергеші, саған бір нәрсе айтайын. Бергеш, бергеш, бергеш. Тоқтасай, тоқтасай, тоқтасай. Қайсы, берші саған, берші. Мә. Не? О, машина айдап қойды дейсің ба? Давай. О, машина айдап қойды, квартираң кілті ғой. Квартираң кілті ғой, саған подарок қой. Қойшы. Я, қойшы емес, сенің үйің кілті. Нормально екен сенің үйің негізі, мына жақта деген енді. Құлақтан Бөлмесін тесіп, теппеш. өзің ремонттап аласың ертең кейін деген, нормально қылып. Өтірік айтпашы, сен не заттан сен просто подарок ете. Енді просто болады ғой, өзің досына подарок ететін ше, и саған өйстіп квартира подарок еттім мен. Қойшы, қойшы, мені алдамашы. Қойшы, қойшы. Документ оқышы, документ оқышы. Арендаға алған Ей, машинаның кілтімен мына жаңа квартира снять еткеннің пока что 24 сағаттық билетін. Тұр түс. Мына арендаға машина алған квартираның кілті емес, мына үйдің кілті. И мына жақта документ дұрыстап оқы, Ершат Оразбайұлы деп тұр. Новый владелец этого квартиры деп. Е, өтірік айтпа, біз әлі нотариусқа барған жоқпыз ғой. Нотариусқа барған жоқпыз ғой. Істеттім ғой мен, айттым ғой, срочный тема деп. Не болды? Ей, шынымен. Нормально ма? Ұнады ма квартира? Ей, жылама, ей, жынды ма, жылама. Түс сыртқа. Түс сыртқа. Сыртқа түс. Серьезно ма? Иә, серьезно, саған подарок сол. Квартираны Е, саған. Содан алдасаң бар ғой. И мынаны қара, Ершат, мына Мерсті көрдің ба? Көріп тұрсың ба? Қайсы? Тұр ғой міне алдыңда. Кән? Бағана айдап келген Мерсім ше, міне алдыңда. Қайсы? Алдың десе аспанға қарайсың ба, онда артыңда. Ойнап отырмын. И мына Мерсті көріп тұрсың ба? Мә. Мынаны қара. Түссей, неғып отырып алдың? Қой, анау маған емес енді. Ей, Е, құмай. Құмай емес, подарок саған. Е, алай жынды. Алай жынды емес, ей, жынды ма? Подарка беріп тұр ғой, айта нормально. Не болды саған? Бірдеңе бүлдірдің сен бар ғой. Канал сатып жібердің бе? Құдай жынды ма? Құдай сақтасын. Өтірік айтпа. Міне қара, саған подарок Мерседес, просто бергім келді. Квартира Бірдеңе бүлдірдің ғой, ә? Қайда бүлдірген, просто сен байқап жүрдің, просто андай гелигің бұзылып қалып, быт шығып кетіп, машина ауыстырғың келіп жүрді да, Мерседес қарап жүрген екен. Осындай Мерседес алдым 30 миллионға. Өтірік айтып, бірдеңе бүлдірдің, не бүлдірдің? Ештеңе бүлдірмедік, ей. Не бүлдірем? Точно ма? Точно. Е, мына арендаға алдың. Арендаға алдың емес, документін көрсетейін ба? Мерседестің документтері, мә сенің документің ғой енді. Қойшы. Қойшы емес, айда давай. Болды Мә сен. енді, сол Мерседес саған подарок мә. Дарина не дарит. Короче, достар, мынау әлі сенбей жүр ғой. В общем, мен саған ей подарка жынды ма? Ал. Кете. Кете емес. Өзім ақша жинап аламын, жынды ма? Өзің ақша жинап ала емес, болды саған квартира мен Мерс подарка, ақшаңа басқа нәрсе істейсің жинап. Непонятно ғой мынау, достар, дым түсінбей тұр ғой. Давай, давай, айдап қойттар. Мен видеоны бітіре берейін. Короче, достар. Кеттік қызарға. Кетті ана. Ё-моё, достар, пранк істеймін ба деп ойлаған едім мен. Короче, достар, пранктың идеясын өзгертемін мен. В общем, достар, Дейлинға квартираны подарить етпеймін. Короче, да, Дейлинға негізше, мына екеуін де подарить етпеймін деп ойлағанмын мен негізі, достар, пранк қылып. Бірақ қазір енді мына квартираны шынымен подарить етпеймін де, бірақ ана машина шынымен подарить еткім келіп тұр, достар. Ана машина шынымен подарить еткім келіп тұр Ершатқа, себебі деген Ершаттың машинасы бұзылып жүр, сондықтан Ершатқа Мерс подарить етейін, қазір шақырып алып реакциясын көрейік. Ершат, бері келші. Бош, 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 бош. Е, мына жақта екен ғой, достар. Е, Ершат, түсші машинадан. Короче, не найдется. Сұқ, сұқ. Е, болды, құма. Короче, Ершат, бұл пранк. Жоқ, пранк болғанда. Ана квартираны. Тоқта, тоқта, тоқта. Жоқ, тоқта, тоқта, тоқта. Давай. Давай емес, ана. Жоқ, машина, машина пранк емес, машина шын. Удали мой номер, больше не звони. Жоқ, машина шын пранк емес. Ал мынау квартира болса пранк, машина сенікі. Кетемін, құр менің уақытымды алдың, пошел. Машина сенікі деймін, жүр, машина айдап қойып, вот квартира пранк. Секіріп өлемін мен мына мосттан. Сарадар. Машина бар ма айдап жатқан? Бетіне секірейін. Машина пранк, машина пранк емес деп тұр ғой, квартира пранк, машина шынымен сенікі подарка. Құлақтың теппеш. Құлақтың теппеш, ана мосттан өлемін деп тұрсың ба? Машина жүріп кетті, машина да жоқ. Кеше, короче. В общем, достар, видеоны лайктар басыңдар, короче, Дейлинға енді шынымен подарить еттім осы машинаны. Ал енді квартира өтірген, достар, Дейлинға бірақ машина шынымен подарить еттім. Так что видеоларды лайктар басып, арнамызға тіркеліңдер, тез-тез 200 мыңға жетсек, достар, сау болыңдар.